тамыз мұрындық ежелден келе жатқан ұлттық дәстүр. Ел жұрттың басын қосып, береке бірліккен дейді. Құлын байлап, бие сауылып, оның сүті ашытылған соң, жиналған қымызға ауыл ақсақалдар мен көршілер шақырылып, алғашқы қымыз көпке бұйырсын деген тілекпен тойлайды. Биыл Алматы облысында қымыз мұрындық кеңінен аталып өтті. 4000-нан астам адам жиналды, 2 тонна қымыз таратылды. Дүбірлі көштің бар екенін кейінгі ұрпаққа көрсету, кейінгі ұрпаққа ақыл айтқаннан көрі ертіп жүріп, бірге жүріп, тарихи орындарды көрсету, табиғи жерлерде болған тарихи оқиғаларды айта жүріп, ақ дастарханнан дәм татқызып, қара қазаннан дәм татқызып, сары самауырдан дәм татқызып, көненің көзі совалтының сынығы бұлақтың тұнығындай болған үлкендердің осындай бір айтқан батасын қол жайып қабылдау деген нәрсені осы қызыл қымыз мұрындықтан байқауға болады. Аталмыш фестиваль бірнеше жылдан бері Қарқара жайлауында дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келеді. Еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған және Қырғызстаннан келген меймандар бұл жолы қолөнер шеберлерінің көрмесін тамашалады. Ал дүбірлі тойдың соңы ұлттық спорт түрлерімен жалғасын тапты. Осының бұрынғы кезден сақталғаны, енді оның ары қарай жалғасын тапқаны бұл өте құбақ. Соған біз мәз болып отырмыз шынында. Өйткені ел бірлігі, көрші бірлігі, жалпы өзі мына жайлауға шығып жатқан ел жұрттың қазіргі тіршілігінің бір керемет көрінісі деп сипаттаймыз. Халықаралық дәрежеде өтіп жатыр, себебі олай айтатынымыз көрші Қырғыз елінен қонақтар келіп отыр, Түбі ауданының әкімі келіп отыр, қырғыз қазақ бір туған дейді. Бұл дегеніміз біздің берекемізді, бірлігімізді көрсететін мереке деп білеміз. Ұлттық дәстүрді насихаттайтын іс-шаралардан ешқашанда қалмаймыз. Үлкен осындай ұйымдастырушыларға алғысымызды білдіреміз. Осындай іс-шараларды ұйымдастырып, біздің қазір өсіп келе жатқан жас ұрпаққа қазақилықты, ұлттық құндылықтарды дәріптеу мақсатында осындай ұйымдастырып жатқандарына алғысымыз шексіз. Қымыз мұрындық тойы келесі жылы да Қарқара жайлауында ұйымдастырылады. Еліміздің түкпір-түкпірін қамтитын жиынға алыс жақын шетелден де қонақтар қатысады деп жоспарланып отыр.